Прошу на ваше рассмотрение очень важный вопрос о переносе коррекции нашей страны. Жирма жыл бұрын жұрттың көбі сенбеді, күдіктеніп сынады да, миллиондарды неге жұмсайып, жаңа қала салудың қажетіне, жұмысшылар жала қалмай жатқанда, қарттарға зейнетақы жетпей жатқанда, егер зауыттар мен фабрикалар тоқтар тұрса, неге Астананы көшіреміз? Бұл жерде бірдеңе пайда бола ма өзі? Жалпы кімге керек осы? Жылдар өтті, ұрпағы өсіп өнді, бәрі айқын болды. 21-ші ғасырдың алғашқы астанасы Қазақстанның стратегиялық векторына айналды. Мұнда болашақтың идеясы туындайды. Еуразияның тағдыры осында шешіледі. Батыл шешіммен табысты адамдардың қаласы, қоғамдағы ауыз бірлік пен экономикадағы жетістіктер символы. Біз болашағымыздың іргесін өзіміз қалаймыз, өткенімізді жадымызда тұтамыз.